Адам баласына Алланың берген байлығы шексіз. Солардың ең бастысы денсаулық. Денсау адамның тіршілігі мәнді, құлшылығы құнарлы болады. Ал денсаулықты нығайтудың бірден бір жолы салауатты өмір салтын қалыптастыру. Ассалауму алейкум, құрметті телекөрермендер. Эфирде маңызды мәселе. Бүгінгі тақырыбымыз салауатты өмір денсаулықтың кепілі деп аталады. Студиямыздың қонақтары Алматы қаласы Нұр мешітінің бас имамы Олжас Сейдманов. Және Алматы қаласы Каркен Ахметов атындағы мектеп-интернат колледжінің директорының орынбасары Жасулан Қыдырбаев. Жалпы бүкіл дүние жүзінде денсаулық сақтау ұйымдарының деректері бойынша адам денсаулығының 10% ғана денсаулық сақтау жүйесіне, яғни дәрігерлердің көмегіне тәуелді екен. Ал 90% қоршаған ортаның әсеріне, дұрыс тамақтануға және денсаулықты нығайту үшін жасалатын қимыл әрекеттерге байланысты екен. Бұлардың бәрін біріктірсе, салауатты өмір салты ұғымына келіп саяды. Жалпы енді осы әңгімемізді алдымен осы салауатты өмір салты деген не деген сауалдан бастасақ, Олжас мырза, өзіңіз таратып өтсеңіз. Инна алхамдулилля нахмаду ва нусалли аля расулил карим. Салауатты өмір, яғни денсаулық Аллах Тағаланың адам баласына берген бұл бір аманаты. Яғни адам баласын осы дүниеге мәңгілікке жіберген жоқ. Бәлкім бір аз ғана уақытқа жіберді. Сол Аллах Тағала өзі жаратып, осы денсаулықты бізге аманат қылып берді. Ал енді осы денсаулыққа қарау ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүннеті. Ал енді денсаулық салауатты өмір сүру үшін адам баласы денсаулықтың мына тәннің дене шынықтануына, спортпен шұғылдануына ол да бір салауатты өмір салтының бір жолы. Және салауатты өмір сүрудің бірден бір жолы адам тазалыққа да қарау керек. Өте жаңағы дініміз әт-тухуру шатрул иман дейді. Діннің жартысы иман тазалықтан, иманның жартысы тазалықтан дейді. Таза жүрген адамды ол да өзінің салауатты өміріне қарайтын болады. Және де тек қана біздің тәніміз емес, бәлкім жанымыз да бар. Жан деп отырған ол рух. Ол рух та бір өмір, ол да бір әлем. Оны салауатына да қарауымыз керек. Осылардың адам баласы жаңа спортпен шұғылданып, шынықтанып, таза жүріп, және де рухани байлығын да алып жүретін болатын болса, нағыз салауатты өмір сүретін болады. Рахмет. Ал енді Жасулан, біз өзіңіз білеміз, ауыр атлетикадан әлем чемпионысыз. Жалпы осы спортшылар салауатты өмір салтын қалай түсіндіреді? Спортшылар негізінде енді салауатты өмір салты деген ол әр пенденің өз міндеті ғой. Өмірге осы жаңа Олжас айтып өткендей, осы денсаулығына қарап, денсаулығына көңіл бөліп жүру ол әр пенденің міндеті. Енді спортшылар деген нақты мынау былайша айтқанда профессиональный вид спорт дейді ғой. Ол профессиональныйға кірген кезде ол жерде ол салауатты өмір салтынан тыс болады да. Ол жерде патриоттық, намыстық сезім болады. Ол жерде ел намысын қорғау, ол жерде жаңағы халықтың абыройын көтеру жүреді. Ал енді салауатты өмір салтына ол қарапайым халықтың күнделікті жаңағы істеп жатқан мынау іс қимылы да кіреді. Ол жаңағы жұмысына баруы, бала бағу деген, мысалы осы өмірдегі барша қимыл қозғалыс ол салауатты өмір салтына келеді да. Жалпы адам өміріндегі белсенді қимыл қозғалыс ол, жалпы оның бәрін жиынтығы салауатты өмір салты. Жалпы дұрыс қалыптасса, иә, әрине, рахмет. Ал енді Олжас мырза, жалпы осы яғни асыл дінімізде, шариғатымызда дейміз, осы салауатты өмір салтының салауатты өмір салтына қалай қараймыз жалпы? Салауатты өмір сүру ол сүннет. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның дүниедегі, егер тарихын оқып пайғамбарымыздың өмірін қалай сүргенін қарайтын болатын болсақ, азаннан тұрғаннан кешке дейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның өмірі күнделікті сондай салауатты өмір сүргенін байқайсыз. Оның артындағы орның артынан ерген сахабаларды қарайық, табиіндердің баршалары, олардың өмірлігіне қарайтын болатын болсақ, бір сондай керемет салауатты өмір сүрген. Яғни салауатты өмір сүру ол адам бірінші өзі денсаулығы ғой. Денсаулығына қарап пайғамбарымыз Аллах Тағаланың бұйырған үкімдерін орындап,
Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның сүннетіне амал қылатын, амал қылып жүрген адам нағыз салауатты өмір сүріп жүрген болады. Өйткені біздің дініміз денсаулыққа өте үлкен мән береді. Денсаулыққа өте үлкен мән береді. Өйткені Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам хадистерінің бірінде айтады: "Әл мүминун қавийун хайрун ва ахаббун иляллахи минал мүмин дайиф" дейді. Мықты мұсылман әлсіз мұсылманға, мөмінге қарағанда Алланың алдында хайырлы әрі ұнамды дейді. Осы жерде мықты мұсылман деп тұр. Мықты қай уақытта мықты болады? Егер өзінің денсаулығына қарап, жаңа жасылан бауырымыз айтқандай, дене шынықтырып, өзіні спортпен айналысып, өзін таза ұстап жүретін болатын болса, рухани әрі байлығына қарап жүретін болатын болса, міне сонда ол жаңа нағыз салауатты өмір. Ал енді сондай салауатты өмір сүріп жатқан жігіт, мықты жігіт, ол әлсіздерге жәрдем береді. Сонда ол Алланың алдында әлсіз мұсылманның оның өзі салауатты өмір салты ғой. Оның салауатты өмір, иә, салауатты өмір. Өте жақсы. Ал жаке, жалпы қараңыз, адам өмірге деген көзқарас бала кезде қалыптасады. Иә, бала кезде жаңағы спортқа қызығамыз, сол сияқты жаңағы әртүрлі жаттығуға қызығамыз, еліктейміз. Жалпы өзіңіз осы спортқа қалай келдіңіз? Қай жасыңыздан бастап спортты бастадыңыз? Мен өзім негізі мектеп кезден спортқа қатты бір қызығушылық болатын. Жаңағы бірінші сыныпқа келгеннен бастап спорттың әр түрін көрдік. Жүгіруге де бардық, күрестік те, шахматын ойнадық, велоспортына да бардық. Енді барлық спортқа барып, соңында спорттан биік белеске көтерілу үшін ол балаға жатақхана керек. Ол жерде жаңағы 3 мезгіл ас керек. Сол үшін де енді баланың өсіп болашақта бір спортта бір деңгейге, үлкен бір деңгейге барам десе, онда оған сондай бір жаңағы жағдай жасау керек та. Сонда сол кезде Оскар Кен Ахметов атындағы мектеп-интернат, ол кезде колледж жоқ еді. Сол жерге оқуға түстім 7-ші сыныпта. Сол кезде оқуға түсіп, сол жерден бастап мен жаңағы күреске түсем деген ой болған еді негізінде. Сөйтіп күреске түсе алмай, бір себептеме орын болмай, әйтеуір тығыз болғаннан кейін ауыр атлетика бөліміне түстім. Ауыр атлетиканы бастап кетіп едім, бір жылдың ішінде жаңағы ұнап, жақсы көріп осы спорт түрін бара-бара енді жаңағы бір өзімнің жұмысым айналды да. Енді Алла берекесін беріп, осы спортқа келгеніме бекер болмай, Алла тағала өзі мәртебе мәртебемді көтеріп, жаңа әлем чемпион деңгейіне жеткізді. Ол да енді бір Алланың қалауымен. Енді қанша дегенмен қалай келсем де, барлық бала спортқа негізі ауладан бастайды ғой. Қазір міне біздің қалалық әкімшілік, Алматы қалалық әкімшілігі осы аула спортын дамытып жатыр. Осымен жақында ғана бізде бір жиналыс болды. Жиналыста отырып, сол кезде дворовый спорт деген жаңағы не болды. Сол кезде енді қазір әр аулаға осы болашақта құрылғылар жаңағы доп ойнайтын жері, турникқа тартылып, жаңағы басқа да аунап құлап, домалап жүретін құмы төселеді. Сондай көптеген мәселелер қозғалды сол жерде. Сіздердің бала кезде болды ма осындай нәрселер? Енді біздің бала кезде біз ауылда өстік. Жаңағы қой қолап, есек мініп, ат мініп дегендей. Оның өзі мысалы қарап тұрсаңыз, енді қазір қалаң балаларына да үйтіп ондай жағдай жоқ қой. Сол үшін де аулаға сондай мүмкіндік жатыр. Енді біз өскен кезде ауылда бәрі болды бізде. Бізде таңның атысы кештің басына дейін біз жаңа мал бағып, сепаратордан сүт тартып, сондай жаңағы өмірлерді көріп өскеннен кейін бізге жаңағы ерте есейдік деп ойлаймын да. Біздің жаңағы бұлшық еттер, біздің өсу процесіміз ерте қалыптаса бастады да. Бізде уақыт болмады, шыны керек, мына қазір телефон, планшет деген ондай бос уақыт болған жоқ қой. Бізде жаңағы бәрі жұмыс істеумен өтті уақытым бәрі. Енді қазір міне осындай елбасымыздың біздің елге деген жаңағы халыққа деген жанашырлығы осы әр қалаларда, мысалы қазір денсаулыққа байланысты мысалы больницалардың толып кету мәселесі, тағы да
осы аулаларын жетіспеуі, ойын ойнайтын жаңағы футбольный площадкалар дейді ғой. Сондай аулалар жетіспеу мақсатында сондай талаптар қойылып отыр болашақта бізде қазір. Олжас мырза, жалпы осы салауатты өмір салтына, салауатты өмір салтының құлшылыққа тигізер пайдасы қандай? Салауатты өмір адам денсаулығы мықты болса, әрине ол адам молымен құлшылық жасайды. Мысалы, намаз қараңыз, намазда тіке қиям бар, рукух бар, сәжде бар, аттахиятпен отыру бар. Егер денсаулығы жарамайтын адам, қалай мысалы тіке тік тұрып жаңағы құлшылық қылады. Көптеген адамдар жаңағы гастриттен язва деп асқазан не қылады. Оразан қараңыз, сонда үлкен нығмет ораза ұстау. Сондықтан салауатты өмір сүріп жүрген адам, денсаулығы мықты адам, әрине құлшылықта ол озғын алда жүретін болады. Түнімен тұрып, түндерде құлшылық қылып, тахаджуд намаздар оқитын. Яғни сергек болады ғой. Сергек болады. Түн таңертең тұру оған ешқандай қиыншылық тудырмайды. Хажға барып, сондай ыстықтың арасында барып тұрып, жаңағы Муздалифаларда жүру, Сафа Марваларда жүгіру, сондай ыстық жерлерде емін еркін денсаулығы мықты болатын болса, құлшылығын орындай беретін болады. Сонда ал егерде ол аурушан болатын болса, онда оған мыңдаған себептермен сондай қиындықтар толып құлшылықтан көре береді дейсіз бе? Иә, құдай салауатты өмір сүрген адам әрине ол құлшылыққа сергек болады. Өте жақсы. Дәл қазір бізге тікелей эфирден хабарласып жатқан телекөрерменіміз бар екен. Кезек берелік. Мына Шымкент қаласынан хабарласып тұрмын. Мына жақсы. Темекі мәселесінен. Иә, иә. Алло. Жалғастыра беріңіз. Біз сізді тыңдап тұрмыз қазір. Сұрағыңызды жалғастыра беріңіз. Темекі мәселесінен. Темекі жаңағыдай харам ба, жоқ әлде макрух па, сосын дәретті бұзады ма, бұзбайды ма? Рахмет, түсінікті. Жалпы медицинада оның қаншалықты зиян екен адам баласына, оны дәлелдеп ашық айқын көрсетіп берді. Құранда тікелей енді темекі деп айтылған жоқ, харам деп. Мысалы, айтылды шошқаның еті, мәйсер, арақты бас айналдыратын заттың барлығы харам деп келді. Бірақ тікелей енді осы темекі деген кезінде онда харам деп айтылған жоқ. Әуелгі ғалымдарымыз ол кезінде медицина дамымаған, сондықтан ол кезінде айтты, махрум тахрим деді, харамға жақын макрух деді. Жағымсыз өте харамға жақын зат деді. Ал кейінгі келе қазіргі кездегі ғалымдардың барлығы айқын дәлелдеп берді. Құран кәрімде тағы бір аят бар. Денеге адам баласына зиян келтіретін нәрсенің барлығы харам деді. Ал енді соның үлкен бір денеге зиян келтіретін нәрсенің бірі ол темекі. Темекі сондықтан қазіргі ғалымдар темекіні адам баласына зиян келтіретін нәрсенің барлығы харам деп айтылғандықтан темекіні харам деп фәтуа берген. Яғни денсаулыққа зияндық болғандықтан темекіні харам деді. Жақсы. Иә, ол өте үлкен проблема әзіргі кезде. Жалпы осы темекіден қалай құтылуға болады? Қандай жолдар бар? Жәке, өзіңіз енді жауап беріп қойыңыз. Бұрде темекіден құтылу, темекі емес, нақты денсаулыққа зиян келтіретін барша заттардан құтылудың бір несі ол жаңағы салауатты өмір салтына байланысты келсек, салауатты өмір сүруді. Иә. Бұрде негізі адам өз өзін жаңағы бір нәрсеге бір жүгірумен мысалы, бір өзін қинап, өзін жаңағы таңертең тұрғызып, жүгіріп, болмаса таңертең тұрғанда бір жаттығулар істеп, өзінің денсаулығына қарай бастаған кезде бұл адамның денсаулығы жаңағы Алла Тағала солай жаратып қойған. Біз күш берген сайын адам денсаулығы өседі. Ол жаңағы бұлшықеттері өседі, оның жаңа мынау өкпелері қозғалысы, өкпенің жаңағы мөлшері өсе бастайды. Иә. Сонда жаңағы адамның жаңа темекіге деген, басқа жаңағы ішімдікке деген өзінің жиіркеніштігі басталады. Онда жаңағы мына сонда ол үшін бірден спортты бастау керек па? Бірден спортты бастағанда енді негізінде спортпен шұғылдану да. Бұл жерде өз байқайды, спорт мысалы үлкен спортқа келгеннен кейін
басында жаңағы осындай салауатты өмір салтын бастауға себеп етіп аздан жаңағы жаттығуларын бастайды. Содан бара бұл залға барады, залдан бара сосын бұл жаңағы жаттығуға бапкер жалдайды. Бапкермен істейді. Сол кездерде бұның өзінің жаңағы денсаулығына деген көзқарасы өзгереді. Өйткені күннен күнге бұның таңертең жаңа тұрғанда ұйқысы қанып тұруы, көптеген көп жағынан бұның өміріне өмір сүру мәселесі өзгереді да. Сонда жаңа осы сан айтып өткендей, құлшылық ету де оңай болады да. Тағаджуд намазына тұрса да бұл жаңағы шаршамай тұруы, аяқта деген күш болуы, оның бәрі мысалы. Яғни ол жаңағы спортпен шұғылданып, сол жеңден шынықтырғанның арқасында сондай бір пайдалы дүниелер өзіне келтіреді. Иә, келтіреді. Сол мәселеде бара-бара бұл жаңағы өзінің денесі өскен сайын бұл жаңа басқа зиян заттар келген кезде бұның ішкі организмі жеркене бастайды, қабылдана бастайды, жеркене бастайды. Сол кезде ол да бара-бара. Яғни ол үшін адам бірінші мақсат түрде жаттығу керек қой. Мақсат түрде, бір мақсат болу керек, иә? Жақсы. Ал енді жалпы сіз не дер едіңіз? Қалай құтылуға болады, Олжас мырза? Ондай жалпы темекі сияқты жаман әдеттерден қалай құтылуға болады? Жалпы жаман нәрселерден ішкі рухани ода бір имандық пайда болып өзінен былай ішінен айту керек те. Аллаға және оның елшісі пайғамбарға ұнамайтын нәрсені қалай мен соны қолданамын деп сөйтіп Алладан сұрау керек оны. Е Алла, саған жеркеніш нәрсе, пайғамбарымызға жеркеніш нәрседен мен арылтшы сол нәрселерден деп Алладан сұрау керек. Өйткені жүректі ауыстыратын Алла. Кімді тура жолға қойса, оны ешкім адастыра алмайды. Кімді адастырса, оны ешкім тура жолға қоя алмайды. Бұл жаман нәрселерден де арылу ол Аллаһтан сұрау керек. Неге Құранды бастаған кезде болмаса сонда қасиетті Аллаһтың Құран оқитын кезімізде әуду биллахи минаш-шайтанир-раджим дейміз. Е Аллаһға сыйынамыз не шайтанның жамандығынан. Бұл жаман нәрселердің бәрі ол шайтаннан. Сондықтан шайтаннан қалай қашамыз? Өзіміз нәпсімізбен, өзіміздің немізбен қаша алмаймыз. Одан құтыла алмаймыз. Одан бізді құтылатын Аллаһ. Аллаһтан сұрайық. Сұрай берейік. Бір сұрадым, екі сұрадым емес. Е Алла, осын құртшы. Шегіп жатсын, шегіп жатып та жаңағы ұстап тұрып соған қарап тұрып жеркен. Енді мына нәрсе Алла жаман көреді, бұны пайғамбарым жаман көреді. Қалай құтылам деп тұрып айта беретін болсаң, бір күн жүрегіңді Аллаһ тағала ашады. Жеркен, шынайы жеркен кетесің. Сонда бірінші ниет білдіру керек қой, иә? Ниет болу керек. Қандай әрекет бастау керек болады тағы да? Енді барлық нәрсе әсте-әсте дейді ғой. Сол секілді оны да әсте-әсте тастасын. Енді басында бірден жаңағы құлшылықтың барлығы, парыздың барлығы түскен жоқ. Адам пендесіне. Ақырын намаз келді, ораза келді, одан кейін жаңа тахаджудтер пайғамбарымыз қоса берді. 10 жылда пайғамбарымыз тек жүректіне Аллаһты ұялатты. Сол секілді өзіне де ол көп уағыз есте берсін, жүрегіне иманды оялата берсін, өзі иманы толғаннан өзі ана нәрселерді жек көретін болады. Оған біреу егер мынау деп тұрып басқа жақтан айтып не болмаса не қылатын болса, ол өзі жүрегін ашып соны шынайы тыңдайтын болмайтын болса, оған әсер етпейді. Әсер етпейді. Яғни сыртқы фактор керек қой, иә? Ал енді қараңыз, сыртқы фактор дегеннен туады да. Жалпы ортақ сұрақ қояйын. Орта бар ғой. Мысалы, адамда ниет болғанмен кейде орта болады. Бірігіп темекі шегеді, айналасындағы араласып жүрген адамдар темекі шегеді. Онда қалай істеу керек? Ортаны ауыстыруға тура келе ме сонда? Жоқ әлде ол бара-бара өзі Алладан ниет етіп жаңағыдай ниет еткен кезде өзімен өзі сәтті салына ма? Қалай айтсақ болады жалпы бұл жайында? Былайша қараған кезде бұл жерде жаңа олжам айтқандай, ең бастысы ниет етсе, адам баласы пенде ниет етсе, Алла тағала өзі бір жолын салып береді. Қандай амал болмасын, бірінші ниеттен басталады ғой. Бірінші ниет етіп, сол пенде болғаннан кейін соған ақырын амал етіп бастаса, бара-бара ол жаман істен де құтылады деген ойдамыз. Иә, иншалла. Иә. Енді қоршаған ортасы барлығы сондай бір ибалы, инабатты емес, жахили болатын болса, онда айтпаймын енді ол жолдастарын тастасын деп. Бірақ солай тағы қоссын. Иманды жандарды өзіне дос ретінде. Аналармен көп болмай, мына жігіттермен көп болып. Сонда оған қиын емес. Іздесін дейсіз ғой жалпы. Иә, іздесін. Сонда иманды іздеу керек қой. Іздеу керек ол. Иманды жандармен, солармен бірге сұхбаттасып отырып, жағана жақтағы жаман қылықтарды соларды аналармен ақылдасып кеңесіп, бәлкім аналардың қасына барған кезінде, ей тоқтаңдар жігіттер, мыналарың дұрыс емес деп айтып, со арқылы да
бір-екеуі сол нәрселерден арылса нұр үстіне нұр. Әрқайсымыздың бойымызда иманның жаңағы ең үлкен несі қол айтып тоқтату керек қолмен. Қолмен тоқтатады ма, онда айт. Ода болмады ма, онда жүрегіңмен жаман көру керек. Дәл солай бар, сен өзің жора жолдастарың болатын болса, сен оған білімің жетпей жатқан болса, онда білімді азаматтармен бірге отырып, солармен сұхбаттасып, айтысып, ақылдасып, сөйтіп оларды да тарту керек. Жақсы, рахмет. Ал енді жаңа жасан өзіңіз айтып қалдыңыз ғой, спортпен айналысу ол бүкіл нәрсені кейде жаңағы жаман нәрселерден тосатын үлкен бір құрал деп. Жалпы спорттан неше жастан бастап, спортпен неше жастан бастап айналысуға болады? Спортпен негізі енді балалардан айтайықшы, балалардан бастап айтайық. Балалардан бастап айтсақ, бала кезден бастап, неше жастан бастаған дұрыс? Әр спорттың өзінің жаңа бастайтын бір несі жоқ, енді бір нақты мына жаста бастау керек деген. Енді қазір айтып отыр, 3 жастан бастау керек мынау көркем гимнастиканы. 3 жастан қатысу керек, жүзуге 3 жастан қатыстыра беріңіз деп. Ол баланы спортқа ерте тана келе берген дұрыс. Бізде баяғыда айтады, мысалы, ауыр атлетикаға 12-14 жастан алып келсін дейтін. Ол жаңағы сосын шетелдік ғалымдар зерттеп оны 6 жастан бастаса болады деді. Енді мысалы атақты мына Илия Ильин мысалы. Ол бір Алла Тағаланың бір құдіреті де, ол жаңа берген аяғы мен арқаның күшін берген де. Ол азаматқа бір аяқ пен арқаның күші өте сұмдық, бір мықты. Сонда сол бала 6 жастан спортқа келген. Ол өмірінің көбін осы спортқа берген де. Сол себепті бұл жерде баланың өзінің жаңағы өсу өмірде өсу несіне қарау керек та. Соның өзі таңдаған спортына берген дұрыс. Ол жерде нақты бір спортпен тоқталып қалмай, баланың өзі жақсы көріп, болашақта сол спорттан бір биік шыңға көтерілсем деген сонда ниеті болған спортқа берсе. Әне оған ата-ана міндетті түрде ықпал жасау керек қой. Бағыт беру керек, ә? Әрине. Әрине, ата-ана ата-ананың ол да бір парызы ғой, балаға болашағына жаңағы бір жол көрсетіп, жол сілтеп, соған жаңа дұрыс мысалы бұрысын көрсетіп, қай спорттың жаңағы қандай мақсатқа, қандай не болатынын жаңағыдай анықтап беру ата-ананың ол міндеті. Жалпы біздің ата-бабаларымыз салауатты өмір салтын толық ұстанған дейді. Оны біз мойындаймыз. Жалпы қарасаңыздар, негізгі тіршілігі мал шаруашылығы болған. Ертеден кешке дейін жаңағы ат үстінде жүрген, өте қимыл қозғалыс өте көп болған. Бұның өзі салауатты өмір салты ғой, ә? Әрине. Үлкен қимылыс, таңертеңнен кешке дейін қимылыс, ат үстінде жүру ол үлкен салауатты өмір. Осы дәл қазір осы ат демекші, салауатты өмір салты деп айтуға болады. Жалпы дәл қазір ипотерапия деген шықты, ә? Ол жаңағы аяқ-қолы дұрыс жұмыс жасамайтын кісілерді емдеуге бағытталған, сондай бір ат үстінде бірнеше сағаттай атта емдейді. Жалпы осының да пайдасы көп екенін көріп жатыр. Жалпы салауатты өмір салты деген кезде ол міндетті түрде ең басты нәрсе ол жаңағы қозғалысты да нақтылайтын нәрсе де, қозғалыс керек. Осы қозғалысқа байланысты қандай мысалы амалдар қарастырамыз мысалы? Қозғалысты дамыту үшін, қимыл белсенділігін арттыру үшін не істеуге болады тағы да? Енді ат деп айтып өтіп жатыр қазір. Жаңағы атқа мініп солдай науқастарды, жаңағы аурушаны бауырларымызды атқа мінгізіп, жаңағы серуендетіп, сөйтіп денсаулықтарын қарады. Егер қарайтын болатын болсақ, атқа міну пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәсәлләмнің сүннеті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәсәлләм айтады: атқа міну, жаңағы найза ату, жүзу, шомылып жүзу және күреспен айналысу сүннет дейді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәсәлләм айтқан әрбір сүннеттерінде ол адам баласына, денсаулығына, өміріне өте үлкен жаңағы пайда жағына бар. Ешқандай оған зиян нәрсе біздің шариғатта, ислам дінінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәсәлләм сүннетінде жоқ. Бәлкім зиян нәрселерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәсәлләм тыйған адамдарды. Өйткені харам нәрселер, харам болмаған жерлерде кейбір нәрселер пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәсәлләм жек көрген. Сондықтан ал енді атқа міну, жаңағы күресіп, спортпен шұғылдану пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәсәлләмнің сүннеті. Жақсы, рахмет. Ал жалпы осы ат демекші, өздеріңіз атқа мінесіздер ме? Жәке, ауылға барып, бір қадырып, серуендеп барғанда атқа мініп, сондай бір кереметтей бір нығметін сезінетін жағдайлар бола ма сондай? Әрине, ол ауылға жылына бір рет бармасақ, бір жанымыз тыным таппай тұрады. Бір рет бір барып, ауылға барып, атпен шауып, жаңағы атың жем-шөбін беріп, сол жерде қора тазалап,
Сон бір ауылдың өмірін бір күн болсын көріп кетсең, рахаттанып қаласың. Жаңағы балалшақ еске түсіп, одан қалса мынау жаңағы шаршаған, қанша шаршап тұрсаң да, ол жерде бір басқа күш пайда болады да. Соны істеп атып, рахаттанып істейді да, сонда жаңағы сондай бір күшті сезім, енді жаңағы жерде айтып жеткізу қиын. Сол үшін де ауылға міндетті түрде барып тұрамыз. Енді ол қазір енді әрқайсы әр адам мысалы ауылға барып тұрғысы келмейді ғой. Қалада жағдай жақсы, бәрі дайын, жұмыс орындарда көп қамтылған қалада. Енді сол үшін де бір мақсаты ол жаңағы көп қимыл қозғалыс істеу. Сонымен өзін жаңағы денсаулығына пайдалы келіп тұр. Жалпы қарасаңыз, біз мына қалалық жерде өте қимыл қозғалыс аз. Жұмысқа барсақ, көлікпен барамыз. Отырып барамыз яғни. Және жұмыстан қайтсақ та көлікпен қайтамыз. Жұмысқа барғаннан кейін де отырып жұмыс істейміз. Одан обедке шығып жаңағы түстенген кезде де отырамыз. Қарап отсақ, біздің қимылымыз өте аз екен. Қимыл демекші, жалпы негіз салауатты өмір сүру ауылда жақсырақ деп ойлаймын мен қаладан қарағанда. Өйткені ауылда таза ауа. Әрбір жемісің, жаңа жейін деп жатқан барлығы ол табиғи. Қалада халық көп болған соң ба, жаңа әртүрлі қоспалармен мына көлік соны жақты қаптап кеп жатқаны жұтатын ауамыздың барлығы ауылдаға қарағанда таза емес. Сондықтан салауатты негізі өмір сүретін ол ауылдағылар деп есептеймін өзім. Бірақ енді қоғам болған соң біз жан жақта да өмір сүреміз, қалада да, ауылда да. Қарап отырсақ енді қалай мынандай бір сауал туындайды. Жалпы осы қалалық жерде көбінесе адамға жаңа салауатты өмір салтының бір негізі ол да бір ұйқы, дұрыс тамақтану да бар ғой. Осы көп кісілер мысалы таңда тұрып жүгіргісі келеді, бірақ жаңа жүгіре алмай жатады. Шалқаулық. Оның бәрі себептері кеп жаңағы дұрыс ұйықтамау түнгі уақыттарда, болмаса жаңағы мойын жар бермейді деп жатады. Жалпы осы ұйқыны қалай ретке келтіруге болады жалпы? Енді мен айтатын болатын болсам, мен тек жаңа иман болғаннан кейін Құран хадистен айтамыз. Біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өміріне қараймыз. Дереу пайғамбарымыз қалай ұйықтаған? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ерте ұйықтап, ерте тұрған. Ал қазіргі кезде ерте ұйықтау деген өте аз адамдар. Соңына дейін өте кеш жүреді, жаңа түннің жарына дейін. Содан кейін әрине оған ерте тұру өте қиын. Ал егер адам баласы жаңа жуынып, шайынып, тазаланып, сөйтіп ерте жататын болатын болса, оған ерте оянып тұру өте оңай болады. Ал сосын ауаның да тазалығы, таптаза ауа ол таң уақытысында. Ерте тұрған жігіттің рызқы артты деп босқа да айтпайды. Сондықтан ерте егер адам баласы жататын болса, соған әдетке айландырса, сонда ерте тұрып сергек жүретін болады. Және адамның сергектігін тежейтін тағы бір нәрсе, ол дұрыс тамақтанбау дейді. Яғни дұрыс тамақтанбау деген ол тамақты шамадан тыс көп ішіп, жаңағыдай өзіне зиян келтіріп жатады. Бұл да қарасақ салауатты өмір салтын сақтамаудың бір жолы сияқты. Әрине. Жалпы дұрыс тамақтануға байланысты не айтар едіңіздер? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Мысырға хат жіберген кезінде Мысырдың патшасы, енді сонда үлкен пайғамбарымыз жіберіп жатқан кезінде жіберіп жатқан соң пайғамбарымыз хадия жібереді, сыйлық жібереді. Сыйлығында көптеген жаңағы дүниеви болады, екі әйел кісі болады және бір дәрігер болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам дүние малдың барлығын садақа қылып таратып жібереді. Соның ішіндегі арақ қатынас үзілмесін, Құда жекжат болайық деп Мария Қыптия анамызға үйленеді. Ал дәрігерге айтады, сіз қайта беріңіз дейді. Біз сізге мұқтаж емеспіз дейді. Сонда неге ауырмайсыздар ма дегенде, жоқ, біз мұсылмандар тойып тамақ жемейміз. Біз аштан өліп қалмайтындай тамақ жейміз. Сондықтан біз ауырмаймыз дейді. Қарынды тойдырып жеу ауырудың көп нәрсесі содан келеді. Жақсы, рахмет. Дәл қазір бізге тікелей эфирден хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Ассалаумағалейкум. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Ақмола облысына звондап тұр едім. Осы арақтың ырыздық несібеге тигізер әсері бар ма? Арақ оған тікелей Аллах тағаланың үкімі харам делінген. Харам болған нәрсенің барлығында ешқашан береке болмайды. Кімнің үйінде арақ тұратын болса, ол үйге періштелер кірмейді.
Ал ішкен адамға, жүрегінен иман ұшып кетеді дейді. 40 күнге дейін ол иман ұяламайды дейді. 40 күннің ішінде өлетін болса имансыз өліп кетеді дейді. Ол сенің өзіңе ішкен кезінде жүрегіңнен шығып кетсе, ол саған қайықтың береке. Сен өзің жүрегіңде иман жоқ болғаннан кейін. Ол берекенің ол арыл сөз. Сондықтан арақ деген нәрседен арылу керек адам боласыз. Ол жақсы. Ол харам нәрсе. Сұрақ түсінікті деп ойлаймыз. Жәке, жалпы салауатты өмір салтының үлкен бір жолы ол спортпен айналысу. Ал бірақ дәл қазір спортпен айналысу үшін кезген адам бойындағы жалқаулықты жеңу керек. Сіз өзіңіз жалқаулықты қалай жеңдіңіз? Енді біздің кезде бізде барлық мүмкіндік болды. Біз жаңағы былай айтқанда жаңағы үлкен деңгейде спортты болғаннан кейін біздің жұмысымыз, біздің жаңағы күндік жаңағы тәртібіміз соның бәрі сол спортқа біз келтіретіміз. Бізде күнде үш жаттығудан, екі жаттығудан болатын. Соның бәрі біз енді нақты жұмысымыз сол болғаннан кейін бізде ол ешқандай жалқаулық болмайды өрде. Таңның атысы, кештің атысы тек қана сол спортты ойлаймыз. Өйткені бұл жерде ең басты бір жалқаулыққа қарсы болатын зат ол ер адамның жаңағы намысы, патриоттығы, халқының алдындағы өзінің бір ауыр жүкті көтеріп баратқанын сезіну. Ол әр спортшы соны түсіне білсе, ол міндет түрде ол жалқаулықтан тыйылады және де болашақта үлкен бір белеске жететініне ол сенімдімін. Енді бұл жерде басты мәселе, ең басы ол өзін бір Аллаға тапсырып қойды. Бір Аллаға тапсырып қойып, тек қана соған амал етіп жұмысын істеу. Жаттығуын істеу керек, ешқайда жаңағы түнгі клуб дейді, басқа да жаңағы жерлерге ешқандай мән бермей, ойын сауыққа мән бермей, жаңағы азарттық нелерге мән бермей, тек қана спортына көңіл бөліп. Енді мынау жаңағы қазіргі айтып отқаным, қазір спортшыларға, болашақ өсіп кеткен спортшыларға, болашақта олимпиада чемпионы, әлем чемпионы боламын деген спортшыларға өте осыны ұғыну керек. Олар тек қана өздерін спортқа арнау керек. Егер халықтың и Қазақстанның намысын қорғайын десе, онда өздерін бүткіл өмірлерін спортқа арнап, оның ішінде бірінші орын жаңа құлшылығын қою керек. Сонда әрине Алла Тағала бұлардың мәртебесін олимпиада чемпионы емес, бүткіл әлемдік чемпионның жаңағы деңгейден асырып жіберіп көтеретін еді. Жақсы. Қосатыныңыз бар ма? Ұлазым ба? Жалпы спорт жайлы әңгіме көп қозғалды. Мен бір нәрсе айтқым келіп отыр. Спортпен шұғылданған кезінде, мысалы білім алған кезде, сол кезінде адам көтеріле береді. Спортсмендер жаңағы күші көбейе береді. Күші көбейген сайын ол жаңағы өзінің мықты екенін сезіне береді. Ақырында сондай бір мықты бір күшке ие болған кезінде кез келгенді ұрып құлата аламын деген бір сондай менмендік, тәкаппарлық сондай бір пайда болады. Білім алған кезінде де білім ала мен білем менмендік пайда болады. Оғанда сонда бір кібірлік келеді жүрекке. Мансапта да сондай. Жаңағы деңгейі өскен сайын, мансабы өскен сайын Аллах Тағала Құран Кәрімде айтады, Ферғауында айтады. Сонда барлығын өзіне бағындырды, патша болды, ақырында не деді? Ана раббукум аля деді. Мен құдайлардың үлкенімін деді. Құдайлардың ең үлкен құдаймын деді. Шайтанды қараңыз, білімді сондай ала, соңында не деді? Аллах Тағала сәжде еткен кезінде мен одан биікпін ғой деді. Сондықтан бұл нәрселерде білімде, спортта тәкаппарлық деген нәрсе келеді көкейге. Ал енді сол тек қана тәңді бізде, біз тәннен ғана құралмағанбыз. Абай атамыздың бір керемет сөзі бар. Тәннен жан артық еді дейді. Жан ішкі құрылыста бар. Егер де жаңағы айтып отырмыз ғой, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисін айттық. Мықты мұсылман әлсіз мұсылманнан хайырлы және Аллаға ұнамды деп. Ал егер ол мен мықтымын деп тұр, кез келгенде жаңағы ұрып жыға беретін болатын болса, ол қандай хайырлы болады әлсізден? Жоқ. Бәлкім оның жан тәні де
сондай бір имани байлығы болған болса, мен мысалға мысал тәуірін тұрғысында айталам. Мысалы, Ардақ Назаров бар бауырымыз, Жасұлан бауырымыз. Қараншы қандай жүрегіндегі иман. Жаңағы штангын көтерген кезін естеді, мен деп шоған көтерілген жоқ, алды да басын сәждеге қойды. Ол имани байлық. Осындай бауырларымызды көрген кезінде міне хадис. Дәлел болып тұрсыз. Дәлел хадис есіме түсті. Жалпы адам қандай жетістікке жетсе де міндетті түрде оның Алланың арқасында, Алланың қалауымен келіп жатқанын ескеру керек дейсіз ғой. Жақсы, рахмет. Ал енді дәл қазір осы физиотерапия мамандары айтады екен. Жалпы адамның осы жақсы болып қалыптасуы ол ананың құрсағында басталады дейді. Дәл қазіргі біздің қаладағы үлкен бір мәселелердің бірі жаңағы көп деген өмірге келген балалар дұрыс жүре алмай, жаңа дұрыс танымай қап жатады дейді. Соның бірден бір себебі әйел адамдардың өздері жаңағы төрт қабырғадан шықпай, дұрыс ауа жетпей, жаңағы балаға кислород жетпей, сөйтіп дұрыс тулмай, жаңағы тулуына дұрыс жаңа қалыптасып кетуіне кедергі болып жатады дейді. Жалпы осы адам баласы, жалпы үйде отырған адамдардың өздері қандай жаттығумен, қандай бір әрекетпен айналысқан дұрыс деп ойлайсыздар? Енді ол спорт жағына келетін болатын болса, әрине Жасұлан бауырымыз менен көбірек біледі. Әйел кісі жаңағы құрсақ көтергеннен кейін сәл бір жалқаулық пайда болады. Сол кезінде әйел кісілер сол жалқаулықтан арылып, сәл бәлкім іс қимылын көптеу істесін болатын болса, бала дұрыс. Жоқ дегенде серуенге шығу керек қой. Оны енді оны ер азаматтарымыз ұмытпай, әйел адам жаңағы аяғы ауыр әйел адамдарын, әйелдерін міндетті түрде серуенге алып шығып, болашақ ұрпағын ойлап, сөйтіп жаңағы салауатты өмір салтын баласы құрсақта жатқан кезде қалыптастырған дұрыс қой негізі. Сосын жерік болады. Сол жерік болған кезінде ер кісі міндетті түрде сол нәрсені тауып беріп, жаңағы сол нәрсені беретін болатын болса, ол өйткені ол әйел өзі емес, бәлкім сол балаға сол витамин керек көріп жатқаннан кейін, сол нәрсені талап еткеннен кейін, сол нәрселерді апарып берсе, сонда бала дұрыс жаңағы дамиды. Жалпы қарасақ, енді ауылдық жерде қимыл қозғалыс өте көп, оны бәріміз білеміз, ол жақтағы салауатты өмір салты, күнделікті өмірдің өзі салауатты өмір салты, да? Ал енді қалалық жерде қазір салауатты өмір салтын қалыптастыру үшін жаңа Жасұлан айтып кетті, аулаларға аула спортын дамыту үшін арнайы құрылғылар орнатылды деген сияқты. Сол сияқты кеңсе спортын да дамытуға жаңа назар салып жатыр, да? Себебі бізде қазір Алматыда ұлттық спорт салауатты өмір салу орталығын салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы жұмыс істейді екен. Ол жерде жалпы мынау әр қандай мекемелерге арнайы тапсырмалар беріп отырады. Тіпті кейбір жерлерге арнайы құрылғылар қояды, жүруге арналған, жүгіруге арналған, жаңа велосипед сияқты тебуге арналған арнайы құрылғылар қояды екен. Жалпы осының жалпы қазіргі кезде осы кеңсе спортын, аула спортын дамытудың маңызды қаншалық деп ойлайсыздар? Енді жаке өзіңіз жауап берсеңіз. Бұл да былай қарап тұрсақ, бұны бір қарасақ, бұл да елбасымыздың Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бір халыққа деген жанашырлығы. Халқымызды ойлап, осындай жаңағы әр қазір бұл тек қана Алматыда емес, барлық қалаларда, Қарағанды, Шымкент, басқа облыстарда, барлық қалаларда осындай алдын алып жатыр да. Жаңа мекемелерге талап қойылып жатыр. Мынау жаңағы далаға шығарып жұмыс алдында жаңағы жаттығу істету, иә, ондай нелерде мен кейбір мекемені білемін, мысалы басқа шет облыстарда сондай жұмыс алдын шығып бәрі бірге жаттығу істеп сосын жұмыстарын бастайды мысалы. Енді жаңа айтып өткендей, аула спортына енді басталды воркаут дейді. Воркаут деген жаңағы стрит воркаут деп шығып жатыр ғой. Сол бауырларымызда соны мен дамытып, аулаға сондай көбірек қойсақ деген нелерін білдіріп, жаңағы әр облыстармен тығыз байланыс жұмыс істеп жатыр. Енді болашақта әрине ол да дұрыс болады. Мысалы, әр мекеменің ішінде жаңағы жүгіру беговайлар ашқасы тұрса, бір екі жаңағы зілтемір тұрса, ауыр кішкене қимыл қозғалыс дейтін, ол нұр үстіне нұр болады. Оны енді жалқауланбай істеп тұрса, рахмет. Дәл қазір бізде тікелей эфирден хабарласқан көрерменіміз бар екен. Ассалаумағалейкум, біз сізді тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Хиджама жасатудың адам денсаулығына қаншалықты пайда екенін айтып бересіздер ма? Енді оның әрқайсысының ол үлкен, ол да бір тақырып.
дамыған неміз ғой, жаңағы интернетті ашып қарайтын болатын болсақ, хиджаб деп, оның пайдалары деп, толығына жазылып тұр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хиджаб жасатқан өзіне. Сонда ер кісіге жиналады ол да зиянды нәрселер. Қан арқылы, тұз арқылы әртүрлі. Сол нәрселер хиджаба қылып тұрып шығаратын болатын болса, ол өзін дұрыс қандалмайды. Бәлкім сол зиянды артық шығып тұрған нәрсені, бірақ ет пен дененің арасында тұрып қалған сол қандардың барлығын шығаратын өте дұрыс жол, медициналық, иә. Сондықтан ол сүннет, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның денсаулыққа өте пайдалы нәрсе. Артық нәрсенің барлығын, артық жаңа зиянды нәрсенің барлығын сол арқылы шығып кетеді. Яғни ол жаңағы қан арқылы шығады деп тұрсыз ғой, иә. Және дәл осылай тер арқылы да шығаруға болады, иә. Қат терлеу арқылы. Әрине, бұл да жаңағы өздеріңіз айтып өткендей, бұл жерде жаңағы хиджабаның, енді мен хиджаба туралы айтып кетейін. Бұл жерде мен жаңағы үлкен спортта жүрген кезде, мен жылына бір рет әр жаңағы үлкен жарыстың алдында мен бір рет хиджабаммен жаңағы сүлік салдыратын. Сол үлкен бір өзгеріс. Бұл жерде жаңағы мынау жаттығудан кейін жатып демалып тынығып тұрған кездегі адамның денсаулық қалпына келуі, қайтадан қалпына келу процесі өте тез болады. Сол жаңағы қан айналымының өзгеруіне байланысты, бұл жерде басты мақсат қан алғаннан кейін қан айналымының өзгеруіне байланысты адамның организмі қалпына келу мақсат тез болады процесі. Сол жағынан өте үлкен бір пайда беретін спортшыларға. Сосын жаңа басқа сүлік салдыруда ұйқысы, адамның ұйқысы бір мезетте жаңағы өзгереді да. Сол күні ұйықтап тұрғанда, таңертең тұрғанда бір көзі ашылған адамдай болып жүреді да. Сондай бір үлкен, енді бұл да пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бекерден басқа өзін үмметіне қалдырған емес қой, бұл да емді. Осылай емделіңіздер деп бізге айтқан. Пайдалығын жалпы көргенсіз ғой. Иә, пайдалы көрген. Енді оны жаңа терлеп, әр адам жаңағы бір осы жақында ғана бір бапкер бар еді, ол кісінің жасы 75-тен асқан. Сол сәтте де күнде таңертең велик теуіп келеді жұмысқа. Қыста да өз үйінде қатты алса емес, сол кісіден сұрады. Енді аға, сіз енді жасыңыз келіп қалды, неге велик теуіп? Мен күніне бір рет тер шығармасам, мен ұйықтай алмаймын дейді. Мен ауырамын дейді, мен жаңағы давлением көтеріледі дейді, мен жаңағы өз өзіме болмаймын дейді. Сол күніне бір рет мен тер шығарып жаңағы жүгіруім керек, болмаса великтеуім керекпін дейді. Сол кісі 75-те болса да жасы жаңағы таңертең тұрған кезде 500 рет жаңағы мынау іш бұлшықетін істейді екен. Пресс дейміз ғой, иә. Сондай 500 рет істейді екен. Иә. Айтамын, 75-тегі кісі мысалы ондайға қандай сол жасында денсаулығына қарап жүр. Жақсы. Ал енді жалпы салауатты өмір салт туралы деп жаңағы әңгімемізді қозғадық, айттық, біраз талқыладық. Ал жалпы енді қалай қалыптастырамыз? Ең алдымен осы ұйқыны қалай қалыптастыруымыз керек? Қалай ұйқыны ретке келтіруге болады? Ол да сұмын. Ұйқыны ерте ұйықтап, ерте тұрса, сосын енді бізде жұмыста мүмкіншіл жоқ, көп деген кісілерде негізі сүннет бойынша қайлула деген бір ұйқы бар. Түскі намаздан сәл алдын бір жарты сағат ұйықтап алатын. Егер сол түскі намаз сәл жарты сағат алдын бір адам ұйықтап тұратын болса, кешке таман, кешке дейін сергек жүреді, және кешке ерте жататын болатын болса, таңертең және ерте тұрып сергек ұянатын болатын. Дұрыс қалыптастырғанда мүмкіндік туады, дұрыс қалыптастыру, иә. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисі бар. Ниъматани махбунун фихима катирун минан нас дейді. Екі нығмет бар, бірақ көп деген адамдар ол нығметтен махрум болып жүреді дейді. Біреуі ас-сихха дейді, деннің саулығы. Екіншісі фараға бос уақыт дейді. Сол үйге келген кезінде бос уақыттарды отырып, әртүрлі жаңағы болмайтын нәрселермен айналысып сөйтіп өткіземіз. Жаңағы егер спортқа келетін болатын болсақ, уақыт анық табылады. Бірақ уақыт көп. Егер не қылатын болсақ, тек сол нығметті, денсаулықтың нығметін, уақытын несін дұрыс пайдаланбырмыз да. Рахмет. Ал енді қорытынды сөзімізді айтсақ. Енді қорытынды сөзімізді айтатын болсақ, денсау адам жаңағы әрине ол өзгеден ерекше болып жүреді. Сол үшін де әр пендеге жаңағы өзіне алдына мақсат қойып жаңағы осыған жетемін,
жана болмаса салмагымды осында түсүрөм деген каз максат коюу да көбүрөөк мисалы. Сол себепте жумуштан келгенден кийин өзүн кыйнап жана айткандай мисалы келинчеги ауырак болса, өзүн кыйнап жумуштан канча чарчап келсе де, келинчегин алып бир серуендеп келип, жана жолдо дүкөнүнө кирип, келинчегин унайтын затын алып, сондай кыймыл козголоста жумуштан кийин келсе де, кеч келсе де кыймыл козголосун көп жана көбөйтүп, одан жанагы эртерээк сол жанагы куптан намазынан кийин кичигирим жанагы уагыздатып отбасына одан сол эртерээк жатуу амалын иштесе арине онун өзү салаватты өмүр салтын калыпташтыруу. Жакшы, рахмет. Алтын убактыңызды бөлүп студиямызга келгендериңизге алгысыбызды билдиребиз. Бүгүн мүнөкөй курметтүү телекөрөрмендер, бүгүнкү такырыбыбыз салаватты өмүр ден соолуктун кепили деп аталды. Жалпы ден соо адам табигаттын эң кымбат жемиси. Ден соолук тән, руханий жана алиментик ийгиликтин жыйынтыгы. Денени үнөмө шыныктыруу, ширыктыруу, рухуңду шыңдоо бәрі де ден соолукка кызмет этет десек қателеспейміз. Халықтың ден соолугу эл дамуунун аса маңызды туткасы. Болушагыбыздын кепили. Эндеше өмүрүбүзгө спортту серік етейік. Өзімізге салауатты өмір салтын қалыптастырайық ардақтағайын.